Армысыз қадірменді көрермен, тікелей эфирде сырласайық және бағдарлама жүргізушісі мен Арайлым Жолдаспай. Кезекті эфиріміздің тақырыбын «Рамазан бізге не берді» деп қойдық, яғни Рамазаннан кейінгі ахуалды бүгін студия қонақтарымен бірге талқылайтын боламыз. Олай болса, студияның қонақтарымен таныстырып өтейін сіздерді. Ислам танушы Мақсат Айдарова және де әнші қыздарыңыз Бота Бейсенова. Қош көрдік өздеріңізді, көңіл күйлеріңіз қалай? Жақсы. Жақсы. Ал енді әнеміне дегенше оразада аяқталып қалды, иә? Осы оразадан біз қандай сабақ алдық деген сауалдан бастасақ өзіңізден, Мақсат ханым? Иә. Ассаламу алейкум, рахматуллахи баракату, бисмиллах. Ең бірінші біз Аллах тағаланың бұйрығын орындадық. Бақара сүресінің 185-ші аятында айтады, араларыңдан кімде кім Рамазан айына аман есен жеткен болса, ол ораза тұтсын дейді. Яғни ауыз бекітсін деп Аллах тағаланың бұйрығын орындадық. Осы ораза арқылы біз жаңағыдай сендердің іштеріңнен жаңағыдай тақуаларың жаңағыдай осы тақуалыққа жету үшін осы Рамазан айы бұрынғыларға фарз қылынғанда сендерге де фарз етілді деп сол бұйрықты орындау арқылы соның түп негізі сол тақуалыққа жету екен. Сол тақуалыққа жеттік иншалла Алланың қалауымен. Ораза айында көптеген Құран оқылды. Өйткені Құран осы оразаның бір Рамазан айының бір негізгі құлшылықтарының бірі десек те болады. Күнделікті өзіміздің альхамдулилла. Және де ішіп жеуден және күнделікті мына күйбең тіршіліктен жаңағыдай демалу арқылы және де құлшылыққа мән беру арқылы өзімізді көркем мінез қалыптастырдық. Мінез құлықты да дұрыстайды. Мінез құлықты да дұрыстайды. Онымен қатар денсаулықты да дұрыстайды. Аллаға шүкір. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сонау заманда ораза ұстаңдар денсаулықтарың мықты болады деп айтқан. Бірақ оны қазір енді әртүрлі диетологтар, әртүрлі дәрігерлер медицинада аштықпен емделудің пайдасы үлкен екенін айтып жатыр. Кейбір адамдар тіпті Нобель сыйлығын алып жатыр осыған байланысты. Бірақ оны пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бұрында айтып кеткен. Және жан жақты айта берсе пайдасы көп. Өте бай. Қоғамға да, адамның жеке өміріне де, отбасына да, ең бірінші адамның жеке өзінің толық адам болып, кемел адам болып қалыптасу үшін осы оразаның пайдасы үлкен. Ал Бота ханым, өзіңіз оразаны қалай өткіздіңіз? Қалай өтті оразаңыз? Осы туралы айтсаңыз. Иә, рахмет. Негізі біз ғанекең екеуміз бірнеше жылдың көлемі болып қалды. Жылда ораза ұстаймыз. Әрбір Рамазан айын сондай бір асыға күтеміз. Себебі жанымызда, тәнімізде, ойымызда, ниетімізде барлығы тазаратын қасиетті ай. Ерекше дайындаламыз, асыға күтеміз. Енді әрине өкінішті қалған 11 айда да солай жүруге болады ғой, бірақ енді ең болмағанда осы 12 айдың бір айында осылай көп нәрседен тыйылып, көзіміз бар, құлағымыз бар, аузымыз бар, нәпсіміздің барлығын тыйып, осындай бір тәртіпке бағынып, Алланың алдында игі амалдар жасап, сондай бір тазару айын өткізетінімізге өте қуаныштымыз. Ол да бір үлкен ғанибет, рухани бір азғаламыз. Күнделікті Аллаға шүкір ауызашарға шақыртулар аламыз. Сол жерде түрлі арнайы шақырылған имамдардың уағызын тыңдаймыз. Енді жай уақытта біз мешітке көп барамыз деп айта алмаймын. Ер азаматтар жұма намазға барып уағыз тыңдайтын кішкене не дейді жаңағы мүмкіндігі бар ғой. Ал біз енді әйел азаматтар көп барамыз деп айта алмаймын. Ең болмаса осы Рамазан айында бір ай бойы осындай ауызашарларға барған кезде шамал болса да ислами білімімізді толықтырып қажетті сұрақтарымызды қойып сол кісілерге кішкене білім алатынымыз қуантады. Жылына бір рет болса да бір ай бойы. Жалпы енді сізде жаңағы тамақтан тыйылу деп жатамыз, тілден тыйылу деп жатамыз, сабыр сақтау жағынан бір қиындықтар, кедергілер болған жоқ па жалпы? Или алғаш бастаған кезіңізде? Жоқ, жоқ, қиындық жоқ. Мен өзі бұрыннан бала күнімнен есіме түсірсем қазір сол жаңағы тамақ ішпей жүре беретін бір әдетім бар да. Мен оны білмеген, оған дейін ораза ұстамай тұрып қорқатынмын, қалай болар екен, шыдай алар ма екен біз деп. Сол қазір өкінем ертерек бастамағаныма. Иә, ол жағынан Аллаға шүкір өзімде бір жағынан диетологпын ғой. Иә, ол тамаққа деген бір ондай бір қажеттілік аса жоқ. Жалпы тамаққа деген көзқарасым білетін адамсыз. Иә, сауатты тамақтанатын адаммын. Сондықтан ондай еш тамақ жағынан қиналу жоқ. Ал енді қалған жаңағы
құлақ, ауыз, көз деген сияқты нәрселер. Ол әрине, енді ораза айында шын мәнінде де ана интернеттен де әр нәрсе шығып қалады алдынан түрлі суреттер бе деп бірден ауыстырып жіберіп жаңағы теледидардан да солай кішкене өзіңді тәртіпке бағындырып бір ай бойы өте қатаң тәртіппен жүресің, өте керемет. Басқа уақытта да осы нәрсені неге ұстанғанымыз дұрыс дейсіз ғой. Тәртіпке айналдырсақ жақсы болар еді. Жақсы, керемет. Әдетке айналдырсақ. Дұрыс айтасыз, иә. Ал енді Мақсат ханым, Рамазаннан кейін өзі бір құлшылығымыз саябырсып, бұл құлшынысымыз азайыңқырап қалғандай болады Рамазаннан кейін. Неге олай болады? Жалпы оның алдын алу үшін немесе сондай жағдайда не істеуіміз керек? Рамазан айының бір жақсы, жаңағыдай адамды бір тәртіпке үйретіп қояды. Жаңағы құлшылықтың төресі ғой, былайша айтқан кезде. Өйткені сахабалардың бірге пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламнан сұраған кезде, маған бір күнделікті жасап жүретін бір жеңіл бір амал үйретші деген кезде, ораза ұста деп айтады. Ол кісі тағы да екі үш рет сұраған кезде, ораза ұста дейді. Өйткені жаңағыдай ораза сауабы көп, және ол үшін бір арнайы бір мысалы, намаз оқитын болсаңыз, сіз киінуіңіз керек, дәрет алуыңыз керек деген сияқты бір қиындықтар туындап кетеді ғой енді намаз оқымаған адам үшін. Бірақ ораза ол жеңіл. Былай қараған кезде таңертеңнен кешке дейін тек ішіп жеп жаңағыдай басқа да нәрселерін тыйыласыз. Сондықтан ол жеңіл. Бір жағынан жаңағыдай оның сауабын Аллах тағала өзім беремін деп тұрғаннан кейін оның сауабы есепсіз, оны ешкім білмейді қанша екенін сауабын. Сондай бір керемет құлшылық. Сол құлшылық біздің бойымызға 30 күн бойы жаңағыдай жақсы нәрсені қалыптастырады негізінде. Сол нәрсені біз артынан Рамазаннан кейін 6 күн оразамызды ұстаймыз, одан кейін оразаны сағынып дүйсенбі, бейсенбі күндері ұстап отырамыз нәпіл оразаларды. Сөйтіп нәпсі тәрбиелеуге осы ораза керемет таптырмас құрал, осы ораза. Сондықтан да жаңағыдай оразада осы қалыптасқан нәрсені күнделікті, мысалы психологтар айтады ғой, бір нәрсені 21 күн жасасаңыз ол әдетіңізге айналады деген сияқты. Бұл енді 30 күн бойы жасаған нәрсе сізде қалыптасу керек еді негізінде. Ал бұл жердегі ең бастысы ниет, Алланың разылығы үшін ұстап отырмын деген нәрсе. Ешқандай жаңағыдай пайда көрместен, арықтау үшін, тағы да басқа бір нәрсе үшін емес, ол сіз оны тек қана Алла разылығы үшін ғана ұстағандығыңыздан оның сауабы есепсіз болып тұр ғой. Сондықтан да басқа кезде де осы ниетті ұстану керек шығар, Алла разылығы үшін деген. Жаңағыдай сіз бір нәрсе жасайсыз ба, Алла разылығы үшін. Неге қазір әйелдерде мынандай депрессия сияқты бір нәрселер көп болып кетті, стресс дейді, әйтеуір бір нәрсе бұрында жоқ нәрселерді қазіргі кезде көп пайдаланып алдық қой. Оның барлығы сол Алланың разылығын бірінші орынға қоймағандықтан болып тұр ғой. Жаңағыдай отбасылық жағдайда да сіз таңертең тұрғаннан Алланы ойламайсыз, ең бірінші баламды, одан кейін енемді, күйеуімді, анау мынау деп отбасын, жұмысын бәрін бірінші орынға қойып Аллах тағаланың разылығын әйтеуір арасында бір тиіп қашып намазыңды оқып жүрсең, онда ол сізге ләззаты әпермейді ешқандай да. Сіз бірінші орында тұрғаннан бастап ең бірінші Алланың разылығы үшін мен тұрдым, намазымды оқыдым, дұғаңды оқыдың, құраныңды оқыдың, жаңағыдай өзіңе бір мән беріп алдың құлшылығыңа. Одан кейін сен күні бойы жаңағыдай сол бір жақсы бір көңіл күймен жүресің, өйткені Алланың разылығымен. Сіз үй сыпырсаңыз да бисмилля, Алланың разылығымен үй жинасаңыз да, балаларыңызға тамақ беріп жатсыз, оны білмесеңіз оқып алу керек. Иә, баланың мысалы емізгеннің өзіне қаншама сауабы бар. Иә, оған тамағын бергеніңіз. Сіз жай жүрген жоқсыз. Біз жай жүрдік екен деп, иә, жаңағыдай өзімізді құнсыздандырып тастаймыз да, содан адамға өзін өзіне көңіл толмау көбірек пайда болады. Сол үшін де жаңағыдай өзіңізді Алланың разылығын баста айтқандай бірінші орынға қойып, соны есте ұстап отыру керек, ниетті жаңартып отыру керек дейді ғой. Жаңағыдай ниетіңіз Алланың разылығы, бір нәрсе жасайын деп жатсыз ба, Алла разылығы үшін деген нәрсе сізде тұрса, одан кейін басқа құлшылықтың барлығын сіз дәмін сезетін боласыз, және оны ықыласпен жасайтындай боласыз. Құран оқысаңыз да, бес уақыт намазыңызды оқысаңыз да, біреуге жәрдемдессеңіз де, жаңағыдай күйеуіңіздің қызметін атқарсаңыз да, қандай жұмыс болсын, бірінші орынға осы нәрсе тұрса, басқасы ары қарай жеңіл болып және жақсы қалыптасады. Жаңа тақуалықтың бір ең бір
биік шыңында жүретін әйел боласыз сонда. Яғни Рамазаннан алған тәрбиеміздің бір көрінісі осылай болады дейсіз ғой, иә? Жақсы. Ал енді Бота ханым, сіз қалай ойлайсыз, осы Рамазаннан алған дүниемізді, сабағымызды әрі қарай бұзбай келесі Рамазанға дейін бір сәлде болса бір жаңағы тамшысын дейміз ғой, алып жүруге тағы қандай нәрселер қажет бізге? Енді Рамазанның әсері. Өзіңіз не істедіңіз енді келесі Рамазанға дейін? Жаңа ұстаз айтқандай, 21 күнде адам дағдыланып қалады кез келген нәрсеге, сондықтан әрине біразға дейін оның әсері болады, бірақ кейін енді білмеймін ғой, шәкеңдер арбайтын шығар, ары қарай ұмыта бастаймыз өкінішке орай, бірақ соны қолдан келгенше жүрегімізді иман нұрымен жаңағы не дейді, толықтырып қолдан келгенше өз өзімізді сол имани тәртіпке бағындырып жүруіміз керек қой, қолдан келгенше. Имандылықты ту етіп ұстап жүру керек күнделікті. Жақсы. Ал енді Мақсат ханым, осы оразамыздың қабыл болғанын қайдан білеміз? Оның бір белгілері бола ма? Қашан пайда болады ол деген сияқты? Жаңа айтып отырмыз ғой, жаңа ораза мінез құлықты қалыптастырады, иә? Жаңағыдай сіз өзіңіз күні бойы аш жүргендіктен жаңағыдай ұрсуға шамаңыз келмейді, және басқа да айналаңыздағы адамдар да сондай жағдайда жүреді сіздің жаңағыдай. Одан кейін сіз көркем мінезі бола бастайсыз, ұрсатын ешкім жоқ, шамаңыз жоқ жаңағыдай, иә? Бір жағынан сол нәрсе қалыптаса бастайды уже. Жаңағыдай сіз Алланы көріп тұрған білесіз ғой, ораза айында жүргеніңізді білесіз. Және де ана жай кезде Бота ханым айтпақшы, жаңағыдай жай кезде азғыратындардың барлығы қазір шынжырда тұр, иә? Жаңағыдай біз енді өзімізбен өзіміз қалдық, өзімізден өз нәпсімізбен жеке қалдық. Енді осы жерде сіз егер ұрысқан болсаңыз, жаңағыдай бір нәрсе, бір жаман бейдеп нәрсе жасаған болсаңыз, ол сіздің өзіңіздің, иә, өзіңіздің нәрсеңіз ол сіздің. Енді жаңағы осы оразамыздың қабыл болғанын мысалы оразадан кейін деген адам мысалы сабырлы болса, өйткені ораза шыдамдылыққа, сабырлыққа, ұстамдылыққа тәрбиелейді ғой. Сіз жаңағы күні бойы үйіңізде тамақ тұр, бірақ сіз одан алып жемейсіз, өйткені Алла көріп тұр, сіз Алла разылығы үшін ораза ұстап тұрғаныңызды өзіңіз біліп тұрсыз, және осы нәрсе сізді тәрбиелеп жатыр нәпсіңізді. Одан кейін жаңағыдай таң сәріден бастап тұрасыз, жаңағыдай ешқандай жаңағыдай тахаджудыңызды оқисыз, таң намазыңызда қаза болмайды, иә? Бір рахат, бір уақыттар ғой жаңағыдай. Содан кейін құлшылығыңыз 10-дан 700 есеге шейін жаңа сауабы еселеніп беріліп жатыр, жаңа ол да адамға сезіледі оның барлығы. Және де сол одан кейінде де егер мысалы Рамазаннан кейінде де сол адамның бойынан бұрынғы қалыптасқан бір мінездерінің арылғанын көрсеңіз, ол значит ол кісіде уже өзгеріс бар деген сөз, иә? Бір өзгеріс болу керек қой жаңағыдай. Ол енді күнделікті құлшылықтан да білінеді, иә? Мысалы ол бұрын аз ғана оқып жүрген болса, мысалы Құранды или намазды или басқа зікір бірдеңкелерді, ол оны көбейткен болады. Ол егер жай кезде көп сөйлейтін адам болса, кішкене сөзден тыйылған болады. Жай кезде ол мүмкін ғайбатқа, бір нәрсеге, бір орынсыз кіріп кететін адам болса, онда уже тартынып тұратын болады кішкене. Мен қой, мен жаңа ғана оразадан шықтым дегендей өзін өзі несі, нәпсі де оны жаңағыдай, адамның жаны таза ғой, ол нәрсені де ол қаламайды, ондай қайтадан барып былғанған сол нәрсені, иә? Адам үнемі жаны таза болғандықтан сол тазалыққа қарай ұмтыла береді де, жаңағыдай Құранға қарай, намазға қарай. Намаз оқымайтын адамдардың өзін қарасаңыз, намаз оқысы келіп жүреді, бірақ әйтеуір бір нәрсе жібермейді, сөйтіп жүре беруі мүмкін, өйткені оның жаны қалап тұр. Ол кісі өзі түсінбей тұр, бірақ оның жаны қалап тұр. Адам Құран тыңдаған кезде жылайды жаңағыдай, оны өзі түсінбейді, бірақ ол Алланың сөзін естіп жаңағыдай ол өзі жаны қалап тұр сол нәрсені, үйренгісі келеді жаңағыдай, естігісі келеді, тыңдай бергісі келеді. Тыңдаудың өзі де құлшылық қой жаңағыдай, Құранның өзі.
сол. Демек, адамның өзінің бойынан білінеді, я, ол оразасының жатпы қабыл болғанын белгілейді. Адам жұмсарады, дейсіз, я? Да, жұмсарады. Енді бұлай оразаны, мысалы, бір құлшылықтың біз қабыл болмай қалды, деп ойлағаның өзі бір жағынан дұрсыңыз шақ. Еткен Аллаға шәк келдіріп жатырмыз, біз егер тырыстыңыз ғой, барлығын дұрыс орындадыңыз. Кейде қорқамыз ғой, осы дұрыс. Бірақ енді сол қорқамыз, бірақ біз Аллаға тағалдан сол кешірім сұраймыз. Аллаға тапсырамыз, астағфирлахты көбірек айтамыз. Аллаға тағала біздің күнәлерімізді, қателіктерімізді кешіре бер, кешіре бер, жаңағыдай сондай нені көп айту арқылы біз жаңағыдай үміт етеміз Алладан сол неміз қабыл болған. Біз Меккеге де барып тұрып, мысалы, Умраға барып тұрып, мен Умрам қабыл болмай қалды ау деп жаңағыдай күмәнданғанымыздың өзі де кішкене біртүрлі ғой, сіз қаншама жол жүріп бардыңыз, тер төктіңіз. Енді Алладан үміт етеміз, бәрі қандай жағдайда да сол қабыл болды деп, иншалла. Иә, шынымен де жаңағы 30 күн өзімізді жаңағы тамақтан тілден тиіп, қанша еңбекпен осы айды өткізгеннен кейін кейінде бір бұзыла салу қиын болатын сияқты, иә, өзіңнің қанша еңбегің деген сияқты. Жақсы. Енді осы айтып жатады, оразадан кейінгі кезеңде Құранмен байланыс қалай болу керек дейді. Біз ораза айында көп жаңағы Құранға түсеміз, иә, Құранмен жақын боламыз. Ал енді оразадан кейін осы байланыс қалай болу керек? Рамазан Құран айы. Құран түскендіктен Рамазан айы берекелі болды біздер үшін. Сол Рамазан айындағы қадыр түнінде Құран түскен үшін қадыр түні қасиетті болды. Сол Құранның нұрыменен, Құранның берекетіменен. Және де сол Құранның құрметі үшін біздің оразамыз жаңағыдай барлығы енді керемет болып жатыр. Сол Рамазанда Құран түсті, біз сол Рамазанда Құранды көбірек оқысақ, жаңағыдай Құранды бастан аяқ толық оқып шығуды хатым ету дейді. Кімде кім Құранды бастан аяқ толық оқып шығатын болса, оған 60 мың періште жаңды дұға жасап тұрады дейді. Оның сауабының өзі жаңдай осы хадистер арқылы бұның маңызды бір құлшылық екенін білеміз Құран оқудың. Кімде кім Құранды толық оқып шықса, ол жаңдай оның дұғасы қабыл болады дейді. Жаңды біз Құран хатымдарда көбірек қол жайып дұға жасаймыз ғой, осы дұғамыз қабыл болсын деп. Сол Құранда Рамазандан кейін, мысалы Құранды Рамазанда сіз бір рет хатым етіп шығуыңыз мүмкін, немесе бірнеше рет, немесе бір аздаған сүрелер оқып шығуыңыз мүмкін, жаттауыңыз да мүмкін. Енді Рамазаннан кейінде де күніне бір 20 минут ең азы. Әйтпесе, енді әр намаздан кейін 10 минуттан, 15 минуттан оқып тұрсаңыз да, сіз жаңағыдай күнделікті әдетіңізге айналдырасыз. Құран сіздің өміріңіз, өміріңіздегі жаңағыдай өміріңізге береке болып кіретін Құран ғой, жаңағы құлшылық қой ол да. Сол құлшылықты біз сол Рамазан айында ғана емес, сол Рамазаннан кейінде де 12 ай бойы жаңағы сол нәрсені ұстанып отырсақ, ол өзіміз үшін жақсы. Оның тек қана біз оны бетіп оқып қана қоймай, арабшасын үйреніп оқып қана қоймай, оның мағынасына үңілсек. Оның өзі де аяттарды біз сендерге ой салу үшін, жаңағыдай ойландыру үшін түсірдік дейді жаңағыдай. Сол Сад сүресінің 29-шы аятында осы айтылады. Одан кейін жаңа сол Құранды үзбей оқып жүру сүннет амал. Оны тыңдау да, оны жаттау да, жаңағыдай жаттаған кезде де оның өзінің нелері бар. Енді сауаптары жаңағыдай керемет енді. Әйел адам сол жаңағыдай Құран оқып отыратын болса, жаңағыдай пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтқан екен, Құран оқылатын үй көктегілерге, мысалы бізге көктегі жұлдыздар қалай көрінетін болса, көктегілерге жердегі Құран оқылған үй солай жұлдыз сияқты болып көрінеді екен. Біз ендеше Құран оқып, үйімізді берекеттеніп, жаңағыдай нұрландырып отырғанымыз жақсы болады екен, иншалла. Керемет. Ал енді Бота ханым, өзіңіз жалпы Құран оқи алдыңыз ба, немесе Құранға түсуім керек еді деген ниетіңіз болса, ол қалай болды деген? Мен енді өзім әзірше деп айтайықшы, енді үмітімізді үзбейміз ғой, әзірше мен оқи аламын деп айта алмаймын. Бірақ арнайы имамдарға өтініш жасап, хатым Құран түсіріп сөйтіп отырамыз жылда. Үйде ауызашар берген кезде де мысалы тарауық намазын үйде барлық жамағат болып бір жерге тұрып, сондай кезде қуанасың, үйде әйтеуір намаз оқылса, Құран оқылса жаңағыдай төбеден жарқырап көрінеді екен үй деп мен де естіп едім. Сол қуанасың, әрине тазарады, үй берекелі болады.
жалпы мен осы жерде осы орайда бір өзім өмірімнен алынған бір мысалды айтқым келіп отыр да. Біз енді кеңес өкіметінің шет жағасын көріп қалған ұл-қыздармыз ғой. Бірақ ғанекеңнің нағашы әжесі есбілгел намаз оқыған екен, 80-нен аса жас өмір сүрді. Соған дейін 5 жасынан бастап деген өмір бойы намаз оқыпты. Ол жаңа атеизм дәріптегенге қарамай, өзі ауылда ешкім оны бақылап, қадағалап жатқан жоқ қой енді. Содан ғанекең сол нағашы әжесіне жақын болады да, бала күннен иманды бала өсіп, ғанекең темекі шекпейді, арақ ішпейді, жаңағы енді бейәдеп әдеттері жоқ. Сол айтайын деген 90 жылдары әлі ешкім былай дінге бет бұра қоймаған кез, алғаш рет ораза ұстады ғани. Қыстың күні болатын ол кезде, ораза қысқа сәйкес келді. Қыстың күні өзіміз жаңадан үйленгенбіз, бірақ бізде 2 жылдай бала болмады. Сөйтіп ғанекең өзінше жаңағы енді ниет етіп Алладан бала сұрап, перзент сұрап ораза ұстады. Жатақхана тұрамыз, оған ауызашарға да бір анау айтқандай бір керемет дастарханы да жоқ енді. Оның үстіне күн суық, бойы жылымайды, ауырып қалады. Аузыңды аша ғой десем, жоқ, мен 30 күн ұстап өтемін деді да. Аяғына дейін ұстады, енді сіздерге өтірік маған шын, енді кейін мен есептесем, ораза аяқталып 3 күн айттан кейін мен бала көтергем ғой. Дәл 9 ай 10 күнде дүниеге едіге деген ұлымыз келді. Осыдан кейін енді оған дейін де Алланың барына енді шек келтірмейміз ғой. Осыдан кейін өзім 100% емес, 200% Алланың барына сенемін және де сол дұғамызды ылғи жасаймыз. Әсіресе енді көзге көрінген жаңағы перзенттеріміз үшін қатты алаңдаймыз ғой енді қазіргі заманда. Сондықтан ең алдымен сол балаларымыз аман болсын деп күндіз түні дұғамыз жасап отырамыз, бауырларымыз аман болсын, ет жақындарымыз, ата аналарымыз деп сондай дұға жасап, Алладан шын тілесең беретініне көзім жетті да. Сондықтан енді алдағы уақытта оның барлығына келетін шығармыз деп ойлаймын. Бізде ғанекең намазда, мен енді уақыт енді Алла тағала нәсіп еткен күні бола жатар деп ойлаймын. Алла ниетіңізді қабыл етсін. Әмин. Жақсы, жақсы. Ал енді Рамазан жыл болма, Құдай жыл бол деген сөз бар екен. Осыны талдап беріңізші бізге. Рамазан жыл болма дегенде енді өзім былай түсініп отырмын да. Тек Рамазанда ғана сіз тақуа сияқты көрініп, сіз тек Рамазанда ғана Құран оқисыз, тек Рамазанда ғана намаз оқып, жаңағындай ықыласыңыз артып, өйткені сізге бөгет жасап тұрған көп нәрселер жоқ қой ол кездерде жаңағыдай. Одан кейін уже Рамазаннан кейін жаңағыдай уже кішкене саябырсып қалады жаңағы құлшылықта да, жаңағыдай басқа да нәрселерде. Сол үшін Рамазандағы алған әсеріңізді, Рамазандағы алған үйренген жаңағыдай бойыңызға сіңген қасиетті, жаңағыдай құлшылықтың барлығын сіз жыл 12 ай бойы ұстап жүргеніңіз дұрыс болар еді иншалла. Иә, сондай болса сол тек Рамазанда ғана Құдай жыл болмай, жаңағыдай басқа кездерде де жаңағыдай сол қалыпты сақтаған дұрыс негізі. Иә, жаңағыдай тақуалықты. Тақуалықты деді ғой, тақуалық деген жаңағы Аллах тағаланың жаңағы ең жақсы көретін құлдары, сендердің іштеріндегі ең жақсыларың тақуаларың деп сөйтіп жаңағы Құранда аяттарда көбіне сөйтіп келеді. Жаңағыдай сендер болса тақуалыққа жетулерің үшін деп сондай тақуалықты туралы көп айтып кетеді Құранда. Сол жаңағы Құдайшыл болу сол әрдайым жаңағыдай 5 уақыт намазы бар, қалаған кезде жаңағыдай оразасы бар, күнделікті оқылатын Құран, ол тек қана былайғы құлшылықтар. Сіз жаңағыдай ішіңізден Аллах тағаланың жаңағыдай кереметтерін ойласаңыз, Аллах тағалаға шүкір десеңіз, әльхамдулилля деп бір ауыз сөзіңіздің өзі құлшылық. Жаңағыдай тамақ ішіп отырған өзіңде де жаңағы бисмилламен бастап, Аллаху акбар деп аяқтап, жаңағыдай Аллахқа рахметіңізді айтып, соның шүкірлігіңізді білдіру, жатқанда тұрғанда дұғаңызды айтып жүру, үйге кіргенде шыққанда дұғаңызды айтып жүру, бауырыңызға көмектесу, барлық нәрселер, соның барлығы жаңағы жай кездегі сіздің тақуалығыңыздың белгісі. Жаңағыдай соның барлығын Рамазанда ғана жасап қойдыңды қоймай, былай кезде де жасап жүргеніміз дұрыс болады. Сол құдайшылдық дегеніміз сол деп ойлаймын. Сіз жаңағы тақуалықтың бір белгісі көркем мінез деп айтып қалдыңыз ғой. Бота ханым, жалпы осы көркем мінезді қалыптастыру үшін, осыны бір өмірлік стильге айналдыру үшін жалпы адамға не керек, қалай бастау керек, жалпы өзіңіз қандайсыз?
енді көркем мінезділік туғаннан болса әрине тіптен жақсы, бірақ кез келген адамда мінез болады ғой. Бірақ сол мінезді қалыптастыру, жаңағыдай көркем мінезді болу уақытпен келетін сияқты, тәжірибемен келетін сияқты. Жас кезімізде әйтеуір бетке айта салып, талай адамның көңілін қалдырып, содан кейін оны өзіміз анализ жасап, қиналып, өкініп, кешірім сұрап, келесі жолы бүйтіп сөйлемейінші деген секілді адам өзі тәжірибемен келеді екен соған. Мен енді өзім ерке қыз болып өстім, бес ұлдың ортасында жалғыз қыз болып өстім. Өзімнің тәжірибемнен қазір айтып отырмын. Сондықтан одан кейін жаңағы әр адамның көңілін қалдырған сайын өзінің жолын жабыла беретін түсінеді екенсің да. Бір жолың болмай қалса, қай жерде қате кетті, кімнің көңілін қалдырдың, кім бір жаман нәрсе айтты екен мен туралы, нала болды екен деген сияқты ойлар келеді. Ал енді сен барынша көркем мінез болған сайын жолың ашыла береді екен, соған көзім жетті. Енді Аллаға шүкір қазіргі таңда байқаймын, көп жерде әйтеуір бір ойламаған жерден бір адамдар кездесіп қалып, әйтеуір болмай тұрған нәрсенің өзі болып кеткен кезде Аллаға рахметімді айтып, риза боласың. Сондықтан ең бірінші көркем мінезділік ол әрине иманы байыған сайын адам көркем мінезді бола береді. Имани сауаттылық керек. Имани бай болу керек қой. Көркем мінезділік жалпы мына таразыда ауыр тартатын нәрсе сол көркем мінез екен. Иә, сіз намаз, ораза деп біз есептейміз ғой. Бірақ бір күні пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бір кісіні көрсетіп айтады екен, мына кісі жәннатқа кіреді деп. Содан сахабалар ана кісіні аңдиды, жаңағыдай бұл кісінің құлшылығы қандай екен, бізден артық бір нәрсе жасай ма екен деп. Сонымен бір күні жаңағыдай үйіне қонаққа барып түнде де болсын жаңағыдай қарайды екен ана кісіні. Сөйтсе ана кісі бес уақыт намазын ғана оқиды жаңағыдай, ешқандай несі жоқ, артық нәрсе істемейді, ешқандай түнде де тұрып намаз оқымады дейді. Содан таңертеңінде сұрайды ғой, сізді солай деп айтты пайғамбарым, сіз жәннаттық деп айтты, сіз ерекше не істейсіз деген кезде, мен адамдарға кешірімдімін, мен барлығын кешіремін, мен ешкімге ренжімеймін, және менің тараздағы ауыр тартып тұрған осы нәрсем шығар деп, жаңағыдай кешірімді, жаңағыдай мейірімді, жаңағы осы көркем мінезділік қой енді, үлкен көркем мінезділік. Өте жақсы нәрсе. Ал енді осы мінезге балаларды баулуды, балаларды тәрбиелеуді қалай жолға қойсақ болады? Сіздің тәжірибеңізде қалай бұл? Ең алдымен ұстаздың өзі мейірімді болу керек қой. Балалар өзінің ұстазын орысша айтқанда копировать етеді, яғни еліктейді өзінің ұстазына. Кез келген балабақшадағы тәрбиеші болсын, мектептегі ұстазы болсын, сол класс жетекшісі, жаңағы сынып жетекшісі, сол кісі қалай өзін ұстап, қалай жүріп тұрса, қалай күліп мейірленіп сөйлесе, балалар да сол кісіге еліктеп, олар да көркем мінезді бола бастайды ғой деп ойлаймын өз басым. Яғни біреуді тәрбиелеу үшін оған ауызбен айтып та қажет жоқ, кейде тек қана өзің ойлап, ата-ананың өздері, ата-ана да, ұстаз да, барлығы жалпы тәрбиенің алып жүрушілері сол кісілер ғой, ең басты ата-ана, ұстаздар және қоршаған орта. Сондықтан ең алдымен балалар сол кісілерге еліктейді, сол кісілер өзін дұрыстап, дұрыс жүріп, мейірленіп, балаға бүкіл махаббатын арнаса, бала да сондай мейірімді болып, махаббатқа шомылып өссе көркем мінезді болады ғой деп ойлаймын. Кейде балалар аузына келгенді айтып бір далада сөйлеп жатады да, бірден біле қоясың, ол ата анасын немесе тағы бір кісіні келтіріп тұр, сол кісіге еліктеп тұр, біле қоясың да, ол айнасы, бала ата ананың, ұстаздың айнасы. Сондықтан көркем мінезді баланы өсіру үшін алдымен өзіңнен бастау керексің ғой, туғаннан ішке біткеннен сен оны тәрбиелеу керексің, түйсіктің деңгейінде. Мен мысалы өзім бала көтерген сәттен бастап тек қана әдемі нәрселерге қарап, оны мен еш жерден оқыған жоқпын, ешқандай психология кітабы оқыған жоқпын, өзімнің бір ойлап тапқан түйсігіңіз, иә, әдемі нәрселерге ғана қарап, әдемі нәрселерді ғана ойлап, жақсы ой ойлап, солай 9 ай 10 күн бойы жақсы позитивті көңіл күйде жүруге тырысамын. Проблемалар бітпейді ғой ешқашан, бірақ оларға мән бермеуге тырысып, сондай бір өзіммен өзім үйлесімдікте, гармонияда болуға тырысып солай жүремін. Туғаннан кейін де жаңағы балаға бүкіл мейірімді, махаббатымды, уақытымды, еңбегімді бәрін сарп етіп жаңағы салсаң, бала міндетті түрде саған оны қайтарымын жасайды деп ойлаймын. Баладан көрінеді жемісі дейсіз ғой, құрсақтан бастайды екенсіз ғой тәрбиені. Керемет, иә, керемет үлгі екен. Енді рамазаннан кейін мінезі өзгеріп шыққан адамның отбасына, қоғамға пайдасы, жақсы жағына өзгеріп шыққан адамның қоғамға пайдасы қандай болады? Енді
керемет қой. Мысалы, адам көркем мінез болса, ол ең бірінші отбасында ол үйдің берекесі көрінеді. Жаңағыдай үйінде жаңағыдай кикілжіңдер азаяды. Жаңағыдай бала шағасына да мейіріммен қарайтын болады. Онда жаңағы көркем мінезді адамның отбасы ғана емес, жаңағыдай жұмысында да, жаңағыдай қоғамда да оның үлкен пайдасы. Мықты жаңында, мықты мұсылман болып шығады ол. Мықты мұсылман ол барлық жерде де ол бағалы. Жаңында мінезімен де, жаңында ісімен де ол ешкінге жаңында не бермейді. Жаңында білесіздер, жаңында хадистерде айтылады, бір әйел көршісіне жаңында не бермейді. Енді маза бермейтін, күн бермейтін әйел болады. Сол кездерде жаңында осы хадис шыққан ол. Жаңағы әйел адам 5 уақыт намазын оқитын болса, жаңағы Рамазандағы фарыз оразасын ұстайтын болса, және күйеуіне бойсынатын болса, ол жәннәттің қалаған 8 есігінен жаңағыдай қалағаннан кіре алады. Ал егер ол осының ішінде жаңағыдай оның мінезі егер дұрыс емес болатын болса, онда ол жаңағы оның барлығын жуып шайып кетуі мүмкін. Жаңағыдай сол көркем мінезділіктің енді апарар жері көп, жаңында алысқа жетеді көркемінезді адам. Керемет. Ал енді Рамазанда көп адамдар намаз бастап кетіп жатады. Осы 5 уақыт намаз оқудың артықшылығына тоқталып кетіңізші жаңа өзіңіз. Жаңа жоғардағы айтқандай, жаңа 5 уақыт намаз ол жәннәттің кілті. Жаңында мифтахул жәнна дейді, жаңында жәннәттің кілті. Сіз кілтсіз ешқайда кіре алмайтыныңыз сияқты, ол жаңында жәннатқа да біз сол намазымызбен барғанымыз дұрыс екен. Егер сіз Рамазан айында, мысалы, алдынан бері ниет етесіз, мысалы, Рамазанда уже ораза ұстағаннан кейін, жаңында басқа да құлшылықтарды уже ойлай бастайсыз, ораза ұстап жүрмін, бір фарыз орында жүрмін, енді ана фарызды да орындағыңыз келеді 5 уақыт намаз. Соны ақырындап уже үйренеді, содан кейін уже одан кейінгі айларда да сол 5 уақыт намаз қалып қалады. Ораза кеткенмен де жаңа 5 уақыт намазда ол күнделікті оқып жүретін болады. Сол 5 уақыт намаз Аллаға ең жақын кез, Алла адамның жаңа сәждедегі жатқан кезі. Ол намаздың денсаулыққа да пайдасы мол. Ол жаңағы енді оның сауабы еселенген, кімде кімнің есігінің алдында бір өзен ағып жатқан болса, онда 5 уақыт шомылатын болса, оның үстінде кір қала ма деп сұрайды ғой. Жоқ деді, оның үстінде ешқандай кір қалмайды. Сол сияқты 5 уақыт намаз оқыған адамның да күнәлері сол кір қалмаған сияқты төгіледі екен. 5 уақыт намаз оқыған. Сонда сіз қараңыз, жаңында 5 уақытта сіз егер үлкен күнәлер жасап қоймаған болсаңыз, жаңында ұсақ түйек күнәлеріңіз барлығы сол кешіріледі. Жаңында сіз 5 уақыт намазда сіз Аллах Тағалаға жаңында жақын кезіңіз сіздің. Жаңында миғражға шыққандай бір әсер болады. Миғраж деймін, жаңында Аллах Тағалаға жаңын байланысыңыз сіздің. Жаңында сол байланыста боласыз. Күнде-күнде 5 уақыт Аллах Тағаламен байланыста болған адамда бір психикалық ақаулар, жаңында стресс, депрессия деп жатқан тағы да бір нәрселер оның барлығы болмайды. Негізінде ол ішіндегісін Аллаға айтады, дұғасының бәрін Аллаға айтады. Жаңағыдай ол Аллах Тағала ол дұғасын айтқаннан кейін ол оны қабыл етеді, оның барлығын. Сөйтіп бір керемет бір байланыс орнайды. Ол намаз оқып жүрген адам ол жаңағыдай ұшып жүрген адаммен бірдей ғой. Бота ханым, жаңа айтып қалдыңыз, үйде отағасы намаздағы кісі деп, иә? Сол әкеге еліктеп балалары жалпы қайталап деген сияқты бір әрекеттер жасап, имандылыққа жалпы жақындап жүр ме балалар? Иә, біздің ұлымыз Едіге жылда бізбен бірге ораза ұстайды. Негізі биыл денсаулығына, жасы нешеде? 24-те. Биыл денсаулығына байланысты ұстамады, бірақ жалпы осы бірнеше жыл қатарынан үшеуміз бірге ұстайтынбыз. Қыз енді кішірек, ол да сол әкесіне қатты еліктейді. Негізі әкесінен көп нәрсені алады. Сол бізбен бірге ауызашарларға барады, жаңағы уағыздың барлығын тыңдайды. Бүкіл өзінің жолдастары, достары жаңағы жылда ораза ұстайды, ауызашар беріп жатады бір-біріне. Соны көріп қуанамыз. Қазіргі таңда жастардың сол дінге бет бұрғанына қарап қуанамыз, сүйсінеміз. Аллаға шүкір деп отырамыз. Керемет. WhatsApp желісінен бір сұрақ келген екен, көрерменнен: иманды күшейту үшін не істеу керек дейді.
Енді Рамазан айында мына төрт нәрсені жасаған дұрыс деп айтады. Жаңа ғалымдар хадисте де келеді. Кешірімді көбірек сұрау, астағфирлахты. Пайғамбарымыздың өзі, саллаллаху алейхи уассалам, күніне 70 мәрте мен кешірім сұраймын Аллах тағаладан деген. Енді пайғамбарымыздың өзі солай сұрап тұрған кезде біз одан да көбірек жасағанымыз дұрыс болады. Ол жаңағыдай тілге жеңіл, астағфирлах, жаңағы таспиғымызбен отыру. Көбірек айтасыз және. Одан кейін жаңағы не калима шахадатты көбірек айту керек екен. Калима шахадатты. Ашхаду ан ла илаха илляллах ва ашхаду анна мухаммадан абдуху ва расулу. Және сол үшінші, төртінші нәрсесі ол жәннатты сұрап, тозақтан құтылуды сұрау. Осы төрт нәрсені сұраған абзал деп айтқан жаңағыдай. Сонда сіздің дұғаларыңыз да қабыл болады, және ақыретіңізді де қамтисыз, және осы дүниедегі күнәларыңызды кешірілуін, және иманыңызды да күшейтіп аласыз осындай нәрселер. Жақсы. Сосын жаңа иманды күшейтуге байланысты мен тағы айта кетейін. Жаңа алдында ұстаз айтып кетті. Арықтау үшін ораза ұстамасын деген нәрсені де мен де диетолог ретінде осы тақырыпты қозғағым келіп отыр да. Көп қыз келіншектер маған сол ораза кезінде де мен сізге курсыңызға жазылсам бола ма, әрі ораза ұстап, әрі арықтасам дейді да. Сонда арықтауға бола ма ораза ұстаудан негізінде? Жалпы оразаны енді Алланың разылығы үшін ұстауымыз керек қой. Мен бірден бұл сұрақты жауап тастаймын. Бұл жабық сұрақ. Ораза ұстайсыз ба, Алланың разылығы үшін ұстаңыз. Диета туралы, фигура туралы ойламаңыз деймін да, оразадан кейін келіңіз деп жіберемін. Осы мәселені қазір енді көптеген қыз келіншектер көріп отырған шығар, хабарда осы мәселені жөнінде де айта кетсем деймін да. Жалпы бірақ ораза кезінде салмақ аса түседі ғой деп мен ойламаймын. Себебі күні бойы адам ештеңе ішіп жемегеннен кейін біздің ағзамыз өзіне орысша айтқанда запас жинайды, қор жинайды өзіне. Ана кешкі өзі біріншіден өте кеш ішеміз тамақты күн батқаннан кейін. Екіншіден жаңағыдай күні бойы ашып жүргеннен кейін организм запас жинайды. Өзін өз қорғау инстинкті қосылады да, май қоң жинай бастайды. Сондықтан салмақ аса түсе қоймайды. Бұл бір негізі. Оны енді ғылыми түрде былай түсіндіру үшін оны да айта кету керек шығар деп ойлаймын көп келіншектерге. Содан кейін жаңағы кешке қарай ішілгендіктен асқазан бізде алтыдан кейін жұмысын тоқтатады, ұйқыға дайындалады, аса қорытта қоймайды. Оның да кесірінен майға айналады жеген ішкеніміз. Сондықтан жалпы ораза кезінде адам салмақ тастау үшін ұстап қажет жоқ. Осы мәселені айта кеттім келіп отырып тұр. Өте түсінікті болды. Ал егер керісінше жағдайда болса, мәселен ораза кезінде керісінше семіріп кетемін, немесе жаңағы асқазаным құриды ғой деген нәрселер адамда ойында болса, жоқ, ондай нәрселер ойда мүлдем болмау керек. Алла тағаланың бес парызының бірі, оны біз ешқандай шек келтірмей оны орындауымыз керек. Бұл қалай болғанда да біздің денсаулығымыз үшін өте пайдалы нәрсе. Себеп кез келген адамның мүшесі шаршайды, ол істен шығады. Сондықтан оған демалыс керек. Бір ай біздің асқазанымыз кішкене болса да күндіз демалу керек. Сондықтан ол туралы басқа нәрселерді екінші планға қою керек та. Ең алдымен осы Алланың разылығы үшін ертең ораза ұстамаған адамдардың алдында абыройымыз сәл де болса дәрежеміз жоғары болады, раян қақпасы ашылады деп кішкене дұрыстап сөйтіп ұстау керек Алланың разылығы үшін деп айтар едім. Керемет, иә, керемет айтып өткеніңіз өте дұрыс болды. Ал енді осы рамазанда жасалған дұға тілектер осы айдан кейін қабыл бола бастайды ма, сонда әлде қалай дұға тілектер? Біз рамазанда болсын, басқа кезде болсын, дұға тілектеріміз ол Алланың жанында тұр. Ол Аллах тағала өзі біледі. Біз үшін не хайырлы екен, қай кез хайырлы екен. Жаңа Бота ханым айтқандағыдай 30 күн оразаны ұстады, одан кейін перзенті болды ғой, иншааллахтың қалауымен. Аллах тағала сол кезді қалады. Егер сізге егер бір нәрсені бермей тұрған болса, сіз дұғаны сұрап, сізге егер бір нәрсені бермей тұрған болса, ол сіз үшін онда оның уақыты келген жоқ. Жаңағыдай сол үшін біз уайымдамауымыз керек. Сөзіңіздің жанды бар. Мен кейін өзім де ойлаймын да, біз екі жылға дейін бізде де ол бір баланы асырап өсіретіндей де мүмкіндік болған жоқ. Шыны керек, жатақханада тұрамыз, екеуміз жұмыс жасаймыз. Алла тағала мүмкін осылар кішкене аяғына тік тұрып алсын дедім екен деп те ойлаймын. Кез келген нәрсені біз қабылдауымыз керек. Солай Алла солай жасап тұр ма, демек сол біз үшін қайырлы деп солай қабылдаймыз. Жақсы. Ал енді тағы да бір сұрақ келген екен, рамазанда қаза болған я белгілі себептермен оразаларды қалай өтейміз ретімен рамазаннан кейін? Рамазаннан кейін келесі рамазанға дейін өтеп алғаныңыз дұрыс болады.
Ал егер біз келесі Рамазанға дейін, ана сол кездегі Рамазандағы оразаңыз қалып қалған болса, онда мына Рамазаннан кейін бірінші Рамазанды осыны ұстап аламыз да, одан кейін сол бұрынғы Рамазанның қазасын, одан кейін барып мына Рамазанның қазасын. Желательно жаңағыдай осы бір жылдың көлемінде сразу бірден өтеп алған дұрыс негізінде. Егер лаж болса, иә. Қатарынан да, әлде? Қатарынан болса да, бөліп болса да, оған ешқандай не жоқ. Бірақ сіз сол күні, мысалы, ниет етесіз, менің жаңағыдай сол күнгі оразамды жаңағыдай қазасын өтеуге. Онсыз бейсенбі күндері ұстауыңыз мүмкін, немесе айдың ортасындағы үш күнде ұстауыңыз мүмкін, немесе басқа да бір қасиетті күндер бар ғой, түндер бар, сол кездегі оразаны сіз жаңағыдай сол қаза оразам деп есептеп ұстауыңызға болады. Оны да өзіңіз көресіз шамаңызға қарай. Бірақ әйтеуір келесі жылғы Рамазанға дейін сол қарызбен бармаған дұрыс. Жақсы. Бота ханым, сіз жалпы қалай өтейсіз белгілі бір себептермен? Біз әйел адамдарда қаза болады. Сол өте өкінішті, біздің кінәміз жоқ, бірақ амал жоқ, қарыз болып қаламыз. Сол енді ораза айы біткеннен кейін мүмкіндігінше жауап тастауға тырысамыз ғой қарыздарымызды. Сізге былай қатарынан өтеп тастау ыңғайлы ма, әлде жаңағы мына ұстазымыз айтқандай дүйсенбі күні әлде бейсенбі күні деп бөліп? Жоқ, қатарынан бірден ұстап құтылған дұрыс қой. Енді бірақ нәпіл оразаны енді былай да ұстауымыз керек қой, негізінде қолдан келіп жатса. Сол енді біздер сылтау тауып өйтіп жұмыстамыз, ана мына жолдамыз деп енді қашамыз ғой енді. Бірақ қолдан келгенше олардың барлығын аптасына екі рет ұстап отырса, әрине өзіміздің денсаулығымызға да пайдалы. Жалпы керек нәрсе. Сауабы да мол дейсіз ғой. Жақсы, осы Рамазаннан бөлек тағы қандай оразаларды ұстауға болады? Жаңа айтып кетті ғой, тақан нәпіл оразалар бар. Иә. Сол нәпіл оразаларға жаңағы мына Рамазаннан кейінгі 6 күн Шәуәл оразасы, мына айттан кейін 6 күн ұстайтын ораза бар. Оны сіз, оны егер кімде кім сол 6 күн Шәуәл айының оразасын ұстайтын болса, онда 12 ай жаңағыдай бір жыл ораза ұстағанымен бірдей болады сауабы. Жаңағыдай сол үшін де осы Рамазаннан кейін бірден сол 6 күннің жаңағы оразасын ұстап кетіп жатамыз. Енді оны әйел адамдар бірінші қазасын өтеп алып, содан кейін ұстайым десе, оны өздері көреді. Олай да болады. Ал бірінші сол Шәуәлді ұстап алғым келеді, одан кейін барып жаңағыдай кейін қазымды өтеп аламын келесі жылға дейін десе, ол да болады. Жаңағыдай. Бірақ мына Шәуәл дегеніміз, мына қазір Рамазан айы бітті ғой, міне осы бірінші сәуір күні бітеді, одан кейін мамыр күні, сол бірінші мамырдан 31 мамырға дейін сол Шәуәл айы болады. Сол аралықта сіз 6 күнді ұстап алуыңыз керек, немесе қатарынан, не бөліп-бөліп болса да сол Шәуәл айының ішінде де. Бірақ көбінесе сол қатарынан ұстап жаңағыдай сауабын алып жатады. Абзалырақ дейсіз ғой. Жақсы. Көрерменнен хат келген екен. 8 жыл болды ауырып жүргеніме, 7 операциядан өттім, кейде қатты қиналамын, сол кезде қандай дұғалар оқысам болады дейді. Қандай дұғалар? Операциядан кейін. Иә, жаным қиналады дейді. Алла шипасын берсін. Иә, біріншіден дұғаны көбірек жасау керек, жаңағыдай Аллах тағала ол кісіге жаңағы шипасын берсін деп, иә, жаңағыдай өзіне өзі көбірек. Және аяттар бар, жаңағыдай өздері әрбір адам білетін, жаңағыдай білуге тиіс, жаңағы Фатиха сүресі, Ықлас, Фалақ, Нас сүрелерімен өзіне оқып, жаңағыдай үрлеп дем салып жатса. Одан кейін салауаттар. Салауат оқыған жақсы, онда шипа бар жаңағы салауат. Соны Фатиха сүресінде де жаңа айтады, ол жаңағы Фатиха сүресін оқыған адамның жаңағы несі, Фатиха сүресімен ақ адамға ем алуға болады. Жаңағы Құранда негізі шипа бар ғой, мұсылмандар үшін шипа бар деп жаңағы аят айтады. Сол сіз қай сүресін оқысаңыз да, жаңағы онда сізге шипа келіп жатады одан. Жаңағы түсінікті болды. Тағы да бір сұрақ келіп қалған екен. Әйел адамдарға ислам білімін толыққанды қалай алса болады дейді. Инстаграмнан басқа медресе сияқты немесе кешкі мектептер бар ма дейді. Енді үйде отырған бала күтімімен отырған әйел болу керек. Ислами осы діни білім алғыңыз келсе, мешіттердің барлығында тегін сабақтар бар. Өзіңізге жақын мешітке хабарласып, ұстазымен хабарласып, жаңағыдай соның сабағына жазылуыңызға болады. Ол жерде аптасына екі рет үш рет, немесе кешкі уақыттарға қояды, немесе таңертеңгі уақыттарға қояды. Енді әр мешітте әртүрлі, өзіне жаңағыдай ыңғайлы жағын көреді. Енді ол үйде отырған әйел адам көбінесе шыға алмай қалады. Мысалы бізге де мешітке әйел адамдар келеді, бір күн екі күнге келгеннен кейін баласынан шыға алмай қалуы мүмкін, үй шаруасынан шыға алмай қалуы мүмкін,
соны кейде онлайн сұрап жатады. На онлайн деген нәрсенің несі жақсы? Пайдасы жақсы, иә. Үйде отырып, егер соған тиянақты оқитын болса. Егер жаңында шалқалықты танытпай, солай оқып алса да жақсы. Немесе, шынымен енді қатты оқысы кеп тұрса, адам мысалы бір ағылшын тілін оқымыз келсе, сағатына 2000-3000 төліп біз оқимыз. Сол сияқты сізде бір ұстазлы жаңында Нұрымбарак университеті бар, онда толған студенттер, иә. Бастауыш діни білімді бере алады. Жаңында мешітте ұстаздар болмаса да, сондай білімді адамдардан ақшасын төлеп тұрып, жаңында кәдімгідей оқып алғаны дұрыс. Негіз тиянақты түрде. Адам бір жағынан тегін сабақтан гөрі ақшасын төліп оқса, жақсы оқиды. Ол жағынан байқап жүрміз, иә, соны. Тегін сабаққа кейде келтіре алмайсың шақырып, бірақ жаңағыдай ақшасы төленсе, олар өздері ақ өз үшін келеді. Қадір болмайды. Иә. Бірақ сол осы жаңағыдай білімді талап ету, ол әйел адамға да, жаңағыдай ер адамға фарз болғандай, әйел адамға да міндетті. Ол жаңағыдай ешкім маған келіп білімді үйретпеді деп айта алмайды. Өйткені жаңағыдай өзі айтып отыр ғой, Инстаграмда да бар жерде де бар, ол одан қарап-қарап іштеңке түсінбеуі мүмкін. Бірақ арасында, иә, бас аяғы бар негізі, бірақ бір рет болсын бір ұстаздың алдына келіп, мына жерде не деп тұр, мынау қалай, қайсынан бастайым деген сияқты бір сұрап алса, соңен ары қарай өзіне түсінікті болушы еді. Мысалы, адам Құран оқып үйренген кезде де, мен Инстаграмға ана ұстаздың несіне жазылдым, мынаған жазылдым деп көп келеді. Бірақ қарасаң, жап жақсы енді мықты ұстаздардың сабақтарын сатып алған, бірақ соны оқымай қойып қояды. Ал егер оны бетіп ден қойып, кішкене бетіп, адам мүмкін үйде отырғаннан кейін де оқымай қалатын шығар. Жаңағыдай бала шағасы мына жақтан жылап жатса, жаңағыдай үйдегі бір обстановкада ондай емес, иә. Жаңағыдай өйткені ол әйел адам, біз қазақтар көбінесе өз өзімізге сондай бір жағдай жасай алмаймыз. Иә, соның ішінен шығып бір сағат өзімізге уақыт бөлетін болсақ, сіз ғалым боласыз ғой үйде отырып. Негізі сол абзал арағы мешітке барып оқысаң, кішкене ойың да бөлінеді, балалардан да. Егер тастайтын жер болса, әрине, иә. Енді ол үшін жаңағыдай балаларын барлығын ыңғайлап алса, жаңағыдай шынымен де діни білім алғысы келсе, бір жағынан енді ер адамда соған жағдай жасау керек еді негізінде. Бірақ енді ер адам оған үйрете алмайды, оған түсіндіре алмағандықтан олар мешітке барады, басқа ұстаздарға барады. Әйтеуір бірақ қалай болғанда да оқып алу керек қой. Мына бастауыш білім керек. Жаңағыдай негізгі нәрселер, иманның негіздері, мына қарапайым жаңағыдай фиқ. Мысалы, фиқ дейді жаңағы дәретіңіз қалай, ғұсылыңыз қалай, намазыңыз қай жері дұрыс, қай жері дұрыс емес, қалай істеп жатсы, орасаны қалай істеп жатсы, соның барлығы осы бастауыш білімде үйретіледі фиқта. Осыны білуіміз керек дейсіз ғой. Иә, соның барлығы қарапайым нәрсені білу керек, сол үшін мешіттерде діни сауат ашу курстары барлық мешіттерде жұмыс істеп жатыр. Өзіне ыңғайлы жерді таңдаса болады соған. Бұл көрерменімізге рахмет, алла разы болсын, зейін ашылсын дейміз. Ал Бота ханым, өзіңіз жалпы осы ислами білім іздеген кезде қай источник деп айтады ғой, қазақшасын ұмытып тұрмын. Дерек көздері ма? Иә, дерек көздері. Мен енді Инстаграмға аса қатты сене бермеймін. Оны кім жүргізіп отырғанын енді білмейміз ғой. Сондықтан да жаңағыдай ауызашарларға барған кездегі уағыз айтатын имамдарға, арнайы шақырылған кісілерге сұрақтарымды қоямын, тыңдаймын. Сосын біздің ғанекеңнің де білімі былай жаман емес секілді, өзім ойлаймын да, көп сұрақтарымды ғанекеңе қоямын, сол кісілердің жауаптарын аламын. Не сіздің жолдасыңыз, иә, көбіне бағдар беріп тұратын. Ал енді бұл кісінің Инстаграмдағы сенімсіз деген пікіріне қалай айтасыз? Жаңа өзіңіз айтып қалдыңыз, сауатты ұстаздар бар Инстаграмда сабақ жүргізетін деп. Осының ара жігін ажыратып беріңізші, кімдерге сеніміз керек, жалпы кімдерді қарауымыз керек? Енді бірінші енді қмдб дегенге қарауымыз керек, иә. Жаңағыдай егер сайттардан қарайтын болса, кизет дегендер, муфтият кизет, жаңағыдай азан кизет, өзіміздің орталық мешіттің сайттары және солардың да парақшалары бар. Сонген әрбір ұстаздардың қазір көбінесе ұстаздарда парақша жүргізеді. Иә, қазір бәрі жүргізе бастады, иә, заманға сай онлайн. Сол кезде ол қай мешіттің ұстазы, жаңағыдай қай жерде оқыған, білім деңгейі қандай. Енді ол бұл кісі мүмкін бір ұстазды тыңдаса, оныкін түсінбеуі мүмкін. Мүмкін өзінің жасындай мүмкін бір кісі керек шығар, үлкендеу кісі. Үлкендеу кісілер де бар. Телеграмда да болсын, WhatsApp-та болсын. Жаңағыдай онлайн сабақтары да бар, уағыздары да бар, барлығын жүргізіп отырады. Жаңағыдай сондай сенімді. Мешітке жаңағыдай арнайы
имам бұрқағайындылы. Бұрқпен де тағайындалған ұстаздар бар. Жақсы, тағы да бір сұрақ келген екен. Ассаламу алейкум. Шауаль айында ораза ұстап, қаза күндерін ұстамауға болады ма? Солай естіп едім, менде 6 күн қаза. Негіз бұған біз жауап беріп кеттік, иә? Құрметті көрермен, ертең қайталауды көрсеңіз болады. Дәл осы сұраққа біз жауап бердік. Мен намаз оқимын, бірақ ораза ұстамадым. Ол дұрыс па? Асқазаным ауырады дейді. Намаз оқимын, ораза ұстамадым, иә. Ұстамадым дейді. Егер дәрігер солай шешім берген болса, жаңағыдай сізге ораза болмайды. Жаңағыдай ол бірінші орында адамның денсаулығы болғандықтан, оған жаңағыдай сол нәрсені жасайды, денсаулығымызға қараймыз. Бірақ оның орнын толтыру үшін не істеуге болады? Ол бірінші емделу керек. Емделгеннен кейін барып, ол егер жас адам болса, ол емделіп кетеді, кейін жаңағыдай оразаларын қазасын ұстайды. Ал егер ол үмітсіз ауру болса, енді Құдай сақтасын, егер мүлдем жазылмайтындай болса, онда фидия деген нәрсе бар. Жаңағыдай бір адамды тамақтандыру. Күніне бір адам. Иә, күніне бір адамды тамақтандыру. Тамақтандыру. Сондай нәрсе. Түсінікті болған сияқты. Орамал киюге ниеттенемін, бірақ әлі киген жоқпын, көмегіңізге мұқтажбын дейді. Қандай кеңес берер едіңіз? Иә. Ол кимеуге не себеп болып тұр? Соны егер нетсе, енді біз оған қазір эфирдің ар жағында тұрып қалай көмектесе аламыз, иә? Ол жаңағыдай. Бірақ бізден көмек сұрапты. Иә. Алладан сұрау керек. Иә, жаңағыдай Алладан сұрап, Аллаға барлығы жеңіл. Иә, бізге қиын нәрсе Аллаға жеңіл. Дұға етейік, бізде ол да. Жақсы. Бүгінгі тақырыпқа байланысты сұрақ келген екен. Рамазан Рамазаннан кейін басталады дегенді қалай түсінеміз дейді? Енді әрбір нәрсе, мысалы, Рамазандағы жаңа алған тәрбиеңіз, тәртіп жаңағы қалыптасқан жаңағыдай мінез құлқыңыз сол Рамазаннан кейін қалама. Сол нәрсе ғой, Рамазаннан кейін. Соның барлығы Рамазаннан кейін деді сіз аузыңызды, құлағыңызды жаңағыдай жаман жерге баруды, жаман нәрсе қарауды, соның барлығын тыйған болсаңыз, сол сіздің Рамазаныңыз. Біз Рамазанда тыйылады ғой адамдар енді, өйткені оразаның сауабы азайып қалмас үшін. Тек ішіп жемден ғана тыйылмай, сол нәрседен де тыйылса, онда оның оразасы толық болады, жаңағыдай сауаптары толық беріледі жаңағыдай нәрсе. Сол үшін оразадан кейінде ол нәрселерден аулақ болып жүрсе, сонда ол Рамазандағы мұсылман болады. Жақсы. Сәлеметсіздер ме? Жаңа біз бұл сұрақты оқыдық. Тахаджуд намазын қай уақытта оқу керек деген сұрақ келген екен. Тахаджуд намазын сол құфтан намазынан кейін таң намазына дейінгі аралықта оқиды. Енді бір ғалымдар айтады, ұйықтап тұру шарт деп. Бірақ сіз, мысалы, түнгі сағат 9-да құфтан оқыған болсаңыз, сіз егер 10-да егер жатып қалған болсаңыз, 11-де тұрып та оқи бере аласыз. Бірақ сол түннің мына 12-ден асқаннан кейінгі, мысалы, ең соңғы бөлігі, мысалы, таң намазынға жақыны уақыт, түннің 3-тен 1 бөлігінің соңғы бөлігінің жаңында сауабы мол. Жаңында таң намазына жақын уақыт, жаңында сол 3-тен 1 бөлігінің... Тәтті ұйқысын қиыптесі. Иә, сол уақыттағы шырт ұйқысынан оянып, жаңында Алланың разылығы үшін оқылған тахаджуд намазы ең керемет намаз болып саналады. Енді оның уақыты, специально уақыты жоқ, өзінің жаңағындай шамасына қарай көреді. Енді оның жұмыс режимі қандай, үйдегі режимі қандай, біз білмейміз ғой. Өз сағат түнгі 2-де үйдегі шаруасын барлығын бітіріп жататын адам болса, ол қалай сағат 3-те тұра алады. Ал арнайы сол ұйықтамай сол уақытты күтуге тағы болмайды, иә? Ол үшін ұйықтап тұру керек. Иә, жоқ, енді ұйықтап тұру шарт емес, бірақ түннің бір уақытында сол оқылуы шарт. Түннің уақытында. Түннің ішінде. Жақсы. Алматы орталық мешіті діни сауат ашу деген тегін курс өткізіп жатыр дейді. Қатыса берсек бола ма дейді? Әлбетте. Сіздің хабарыңыз бар ма бұл жөнінен? Бұл қандай курс? Діни сауат ашу курсы ол бәр жерде болып жатқан нәрсе. Сіз мысалы Құраннан хабарыңыз жоқ болса, бірінші әріптен бастайсыз. Ал егер Құраннан хабарыңыз болса, онда тәжвидтен бастайсыз дегенде. Соны жаңа фи, хақида, сира сабақтарын жаңағы мінез құлық, ихсан, жаңағы сол сабақтарын барлығы өтіледі онда. Жаңа бастауыш білімді солай ала аласыз. Ал сіз өзіңіз бір жерде дәріс бересіз? Иә, мен Райымбек Батыр мешітінде ұстазмын. Думан микрорайонында.
Осы сіздерге келетін шәкірттердің жас ерекшелігіне тоқталсақ, я, үлкен апалар да кейде сабаққа барып жүреді, жасыға қарамай білім алып ізденіп. Мен ең жас шәкіртім, мысалы, 6-да 7-де болса, ең үлкені 82-де. Мәссаған. Сол 82-дегі апамыз, сол кісі қазір Құранда, жаңында Құран оқиды. Бір пара бөліп өзіне беріп қойсаң, тез оқып түседі. Сондай бір ықыласы күшті апа. Енді ана кішкентай балаларда, оларда енді не ғой, жаңында жақсы, зерек. Ешқашан кеш емес деген осы. Ешқашан кеш емес екен. Және ол кісінің келгенде бізге жақсы болды. Одан сәл бір 70-дегі апа келіп қалса, ой, мен мынаны оқи алмайсы, міне мына кісіге қарасаңызшы деп айтқанда жақсы. Сондайға жақсы екен. Ал сол жаңағы жас келгенде бізде сылтауратып жатады ғой. Есте сақтау қабілеті нашар, немесе тағы бір денсаулығым жарамайды деген сылтаулар. Сақтау қабілетін жақсартады ғой қайта осы. Сол есте сақтау, мен бір ападан сәл нетуші едім, бір апамнан, әй, осы кісі оқи алмайды ау деп, қалай оқиды екен деп, ана кісіге бетіп шыдам жетер ме екен деп, өйткені ана бірнеше рет келіп, келмей қалатын, сабаққа келмей қалды, одан кейін біраз жылдан кейін қайттан мені өзі іздеп келді, мен бәрібір оқымасам болмайды екен деп. Содан ана кісі жаңағыдай кітапты оқи алмаймын деп тастап кеткен адам, мұғалім сайынды. Уже қазір кәдімгідей уже оқып тұр. Мен соған өзім ана кісі оқыған сайын жүрегім жібіп, жаңағыдай нетпірім. Сондай бір екі кісі бар. Сондай бір зейіндер ашылып кетті деймін жаңағы несі. Күшті екен негізі. Ана әріптерді оққан кезде біз қазақша әріптермен күнделікті үйреніп қалғанбыз ғой өмір бойы. Ана араб әріптерін жазып оқыған кезде мына мидағы бір нәрсе қозғалады екен. Нейрондарыңыз істеп кетті ау деп күлеміз сөйтіп. Сонымен жаңағыдай енді аллаға қарай, алланы тануға қарай, алланың кәләмін оқуға қарай ұмтылғаннан кейін аллах тағала да оған көмектесіп тұр ғой. Сонда жаңағыдай зейінін ашып тұр, жаңағыдай нелер. Мүмкін емес нәрсе жоқ. Мүмкін емес нәрсе жоқ. Жақсы, тағы бір сұрақ келген екен, соңғы сұрақ, соны оқи қояйын. Құранды қазақша оқуға бола ма дейді? Қазақша әріппен бе, әлде мағынасын ба? Мағынасымен деп сұрау тұру. Мағынасын оқу керек біз. Екеуінеге тоқталып кеттім. Түсіну үшін. Иә, түсіну үшін, жаңағыда мағынасын оқыған ол да бір өз жеке дара бір құлшылық жаңағы мағынасы сіз ол жерде не айтып тұр. Біз өзіміздің күнделікті намазда оқитын сүрелеріміздің мағынасын оқысақ, жаңағы мағынасын түсініп тұрып оқысаңыз, сіз не оқып тұрғаныңызды, жаңағыдай автоматически оқуды сіз қоясыз, жаңағыдай автоматты түрде оқуды. Сіз оған зейін қойып, ол жерде не айтылып тұр, жаңағыдай нені меңзеді, бұл сүре не үшін түсті екен, соның барлығын ол жерде айтылады мағынасында, соның барлығы қызықты ғой. Жаңағы сіз одан ары қарай оның жаңағыдай сол бір қиссаны егер баяндап жатқан болса, бір кездегі бір жағдайлар енді әртүрлі нәрселер айтылады ол жерде Құранда. Сонда сіз оны қосымша ізденіп, жаңағыдай тарихқа қарай үңілетін боласыз уже. Қызықты сонысымен. Бірақ араб тілінде оқу сауап мол ғой. Сіз қазақ әріптерімен араб әріптерінің несін шығара алмайсыз. Өйткені онда мысалы С әрпінің өзі үшеу, Х әрпінің өзі үшеу. Бізде барлығы бір-бірден ғана ғой. Екі Т әрпі бар. Мысалы оның біреу жуан, біреу жіңішке деген сияқты. Тамақтан шығатын әріптері бар. Жаңағыдай жіңішке шығатын әріптері бар. Жуан шығатын әріптері бар. Соның барлығын сол қазақшының бізде 42 әріп болғанмен сол 28 әріптің несін жеткізе алмаймыз. Сол үшін жаңағыдай өзінің араб тілінен оқыған жақсы. Бірақ енді намазды бастап кету үшін ұстаздарымыз рұқсат берген жаңағыдай кирилцамен, жаңағы осы әріптермен оқып үйреніп аласыз. Бірақ ары қарай сүре көп жатпай, ары қарай жаңағыдай неткен. Өйткені қазақша әріппен жаттабаған шәкірттер келеді ғой, оны сүрелерді түзету қиын екен. Бота ханым, көп нәрсе айтқыларыңыз келгенін түсіндім, бірақ біздің эфирде аяқталуға жақындап қалыпты. Сондықтан өздеріңізге бүгін келгендеріңізге рахмет айта отырып, осындай сауапты эфирге атсалысып, үлес қосқандарыңызға алғыс айта отырып, біз эфирімізді аяқтауға тура келеді. Келгендеріңізге көп-көп рахмет. Ал құрметті көрермен, бүгінгі эфиріміз өздеріңізге пайдалы болды деген ойдамыз. Назар қойып, көргендеріңізге рахмет. Келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.